Жыл басынан бері өңірдегі өнеркәсіп өндірісінің көлемі 625 миллиард теңгені құраса, ауыл шаруашылығы саласында 154 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Ал аймақ тайқазанына салық және салықтық емес түсімдерден 51 миллиард теңгенің үстінде қаржы құйылған. Бұл туралы облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы баяндады. Бүгінде облыс бойынша жұмыс істеп тұрған бизнес субъектілерінің саны 50 мыңнан асып жығылады. Атап өтетін жайт, өңірдегі шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында қолға алынған облыстың 2023 жылға дейінгі экономикалық даму картасы сәтті жүзеге асырылуда. Мәселен, алғашқы 10 айда құны 2,3 миллиард теңге болатын 74 жобада қолдауға ие болған. Соның арқасында 426 жаңа жұмыс орны ашылып, қой, сиыр және жылқы етінен жасалған консервілер, күріш, қарақұмық ботқасы, жантақ балы, қауыннан жасалған чипсы және тағы да басқа тауарлар өндірілуде. Ал өңірдегі азық-түлік бағасын тұрақтандыру үшін облыс бюджетінен 900 миллион теңге бөлінген. Жауапты сала жетекшісі пандемиядан кейін сауда айналымы мен құрылыс қарқыны артқанын айтты. Есептік кезеңде 76,7 миллиард теңгенің құрылыс жұмыстары орындалды, немесе өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,6% артты. Пайдалануға берілген тұрғын үйлердің көлемі 527,5 шаршы метрді құрады, немесе 4,2% өсу динамикасы қалыптасты. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында облыста 2408 пәтерлік 110 тұрғын үйлердің құрылысы жүргізілуде. Ағымдағы жылы 1608 пәтерлі 94 тұрғын үйлерді пайдалануға беру жоспарлануда.